Қазақстан мен Сингапур арасындағы дипломатиялық байланысқа биыл 30 жыл. Мерейтой қарсаңында Сингапур президенті Қазақстанға келді. Бұл Халима Якабтың елімізге алғашқы мемлекеттік сапары. Тараптар саяси диалогты нығайту, сауда-экономикалық ынтымақтастықты тереңдету мәселелерін қозғады. Екі ел қатынасының қазіргі жай-күйі мен перспективасы жан-жақты талқыланды. Ағорда резиденциясында Сингапур президентін салтанатты қарсы алу рәсімі өтті. Құрмет қарауылының бастығы мемлекет басшыларына рапорт берді. Екі елдің мемлекеттік әнұрандары шырқалып, көш басшылар суретке түсті. Халима Якоб Сингапур президенті болып сайланған алғашқы мұсылман әйел. Ол 2017 жылы ел тізгінін қолға алды. Қасым Жомарт Тоқаев оның қиын кезеңде көшбасшы қызметіне келгенін айтып, зор ілтипат білдірді. Қос мемлекет арасындағы сауда-экономикалық ынтымақтастық артқанын айтты. Қазір елде 140-тан аса сингапурлық компания мен бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Сингапурдың Қазақстан экономикасына құйған инвестициясының жалпы көлемі 1,4 миллиард доллардан асты. Экономикалық қиындықтар мен пандемияға қарамастан, былтыр өзара сауда-саттық көлемі 2 миллиард долларға жуықтады. Бұл өте жақсы нәтиже деп санаймын. Биыл Қазақстан мен Сингапур арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 30 жыл толды. Осы уақыт ішінде мемлекеттер арасында ынтымақтастықтың берік негізі қаланды. Мұны Сингапур президенті де жоғары бағалайтынын айтты. Бұл өте маңызды сапар. Қазақстан біз үшін Орталық Азия аймағындағы аса маңызды серіктес. Өйткені елімізді шын мәнінде аймақтағы көшбасшы ретінде танимыз. Өте маңызды әрі көп жылдан бері жақсы қарым-қатынас жасап келеміз. Бізді тығыз қарым-қатынастарымыз ғана емес, ашықтық пен тәртіп секілді қағидаттарға беріктігіміз де байланыстырады. Расында да бұл өте маңызды сапар. Сингапур президентінің Орталық Азияға алғашқы сапары. Оның ішінде бірінші болып Қазақстанға келуі қос мемлекет арасындағы мықты байланысты көрсетеді. Халима Якоб осы арқылы Қазақ жерін қалай сыйлайтынын көрсетті дейді сарапшылар. В первую очередь в Казахстан, как Сингапур басшысының елімізде көшбасшы ретінде танып бірінші Қазақстанға келуі зор құрмет. Сингапур Қазақстанның ірі сауда инвестициялық серіктесі, сонымен қатар мемлекет пен қоғам дамуының маңызды моделі. Екі ел арасында дипломатиялық қарым-қатынас дамып келеді. Бұл жақсы көрсеткіш. Кездесуде мемлекет басшылары экспорт мүмкіндіктерін кеңейту, бірлескен кәсіпорындар ашу мәселелері туралы пікір алмасты. Транскаспий халықаралық көлік дәлізі мен бір жол бір белдеу бастамасын бір-бірімен сабақтастыруды көздейтіндерін жеткізді. Қос мемлекет арасында тікелей әуе қатынасын ашу жөнінде келіссөз жүргізді. Бір қатар маңызды құжаттарға қол қойғаннан кейін Қасым Жомарт Тоқаев Сингапур президенті Халима Якобқа бірінші дәрежелі достық орденін табыс етті. Сингапур президенті көрсеткен сый құрметі үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, екі ел арасындағы көп жақты ынтымақтастықты дамытуға бар күш-жігерін жұмсайтынына сенім білдірді. Аружан Задабек, Астана Таймс.